Әділет министрлігі отандық кәсіпорындарға тауарлардың белгілерін географиялық нұсқамамен атауға кеңес береді. Бұл отандық өнімді әлемдік брендке айналдыруға мүмкіндік, елдің жердің атаулары есте тез сақталады, әрі туризмді дамытуға мұрындық болмақ. Сондай-ақ зияткерлік меншіктің құқығын заңмен қорғалуына септігін тигізеді. Бүгін Жетісу облыстық әділет департаменті өңірдің ірі көлемде тауар өндірушілермен кездесіп, осы тақырыпта семинар өткізді. Сондай-ақ отандық өнімнің құқығы шетелдерде тапталмас үшін дүниежүзілік құқықтық зияткерлік меншіктік ұйымымен келісімшарт жасалғанын айтты. Жетісу аймағынан азық-түлік, аккумулятор секілді отандық өнімдер сыртқы елдерге экспортталады. Енді тауарлардың таңбалары ол жақта да заңмен қорғалады. Бізде үлкен брендтер бар, көп қой. Gucci мысалы неше түрлісі, Mercedes деген сияқты. Олар өздерінің өнімдерін мысалы атауларын тіркеп алған. Басқа біреу заңсыз пайдаланған жағдайда оларға әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тартылатынын біз сол түсіндіру мақсатында, және де біздің тауар өндірушілердің осындай құқықтарын қорғау үшін өткізіп отырмыз, түсіндіру жұмыстарын өткізіп отырмыз.